Қаламыздағы нөмір 53-ші орта мектепте біз біргеміз патриоттық тәрбие клубы құрылған. Клуб мүшелерінің дені жас мамандар. Олар жұмысын қысқы спорттық ойындары жарысынан бастады. Осы арқылы ұжымдағы ұзбіршілікті арттыра түспек. Мұғалімдер шаңғымен сырғанап, қап кейіп, қашықтыққа секірді. Айтып өтейік, бұл патриоттық клубтың басты мақсаты жастарды спортқа баулып, саналы тәрбие беру. Ұстаздар алдағы уақытта оқушылар арасында сайыс ұйымдастырып, эстафетаны басқа мектептерге жолдаймыз деп отыр. Бұл клубтың мақсаты балаларды ең бірінші осы қысқы спорттық ойыннан бастап жатырмыз. Балаларды қысқы спорттық ойынға баулу, салауатты өмір салтын сақтау, және осы біз қаңтар айынан бастап қайырымдылық шаралар бастадық. Соны бір-екі атап өтетін болсам, мысалы біз ыссы шай жылы лебіз далада суықта қар ашып жүрген аға апаларымызға көмектестік. Одан кейін ветеран зейнеткер тұрғындарын қарларын ашыдық мектеп аулаларын. Одан кейін біздер осы балалардан сияқты мақсатында көптеген шаралар өткізу жоспарымызда бар.